Болған талон керек. Вот это ваш талон. Мынандай талон бермейсіз бе басқа? А неге қазақша сөйлемейсіз сіз? Ваш талон вот он. Жоқ, маған қазақша жауап Меня беріңізші. снимать на камеру нельзя. Болады. Нет, Заң вы бойынша не болады. имеете права меня Жоқ, снимать. болады. Неге болмайды? Қай жерде жазылған болмайды деп? Вы не имеете права Қай снимать жерде человека. жазылған? Вот, девушка. Талон бересіз бе, маған бермейсіз? Вот талон ваш. Вот ваш. Қазақша сіз сөйлеуіңіз керек. Ваш талон. Сіз маған қазақша жауап беруіңіз керек. Біз Қазақстандамыз. Біз қай елдеміз? Ваш талон. Біз қай елдеміз? Сіз неге қазақша жауап бермейсіз? Сіз маған қазақша қызмет көрсетуіңіз керек. Жоқ. Иә, қай тілде мен сізге сұраныс жасадым, сіз сол тілде маған жауап беруіңіз керек. Жарайды, осыны мен жіберемін министерствоға. Идите хоть куда. А, жарайды. Тағы да айтыңыз. Да, идите хоть куда. Иә, а, жарайды. До свидания. Мхм.